Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде тоқыма және тамақ инженериясының заманауи тенденциялары атты бірінші халықаралық форумы өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасының шеңберінде ұйымдастырылған шараға Латвия, Украина, Түркия, Малайзия және Иран елдерінен арнайы қонақтар келді. Мамандар студенттерге тоқыма және тамақ саласындағы өндіріс технологиясы жайында дәріс оқитын болады. Бұл күні мәртебелі меймандар мен университет студенттері үшін өндірістік орындарда жасалған тоқыма және тамақ өнімдерімен көрме ұйымдастырылды. Аталмыш шараға Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы оңтүстік арнайы экономикалық аймағы халықты жұмыспен қамту орталықтары қолдау білдірді. Оның бірден бір себебі бұған дейін университет басшылығы аталмыш өндіріс орындарымен өзара келісімге келген. Меморандум сәйкес оқу ордасының шәкірттері осы кәсіпкерлік нысандарда тәжірибеден өтіп, тұрақты жұмысқа орнату жайлы көзделген. Айтып кетейік, бүгінде елімізде тоқыма және тамақ өнімдері өзекті болып отыр. Осы тұрғыда бұл білім ордасының жұмысы да жүйелі. Сегодня мы проводим первый международный. Бүгінгі тоқыма және тамақ инженериясының заманауи тенденциялары атты форум бізде алғаш рет өтуде. Халықаралық жиынның маңызы өте зор. Мақсатымыз шетелдік мамандар арқылы университет студенттерінің тәжірибесін арттыру. Алдағы уақытта шетелдік өндіріс орындарымен де ортақ келісімге келіп, бірге жұмыс істеу жоспарымызда бар.